Армысыздар, құрметті оқушылар, ата-аналар. Бүгін сіздерге Жетісудың оңтүстік шығысындағы күйшілік жайлы сөз етпекпін. Жалпы Жетісу өңірінің оңтүстік шығысындағы күйлердің шоқтығы биік көш басында тұрған Қожеке Назарұлы, Сыбанқұл Қалбасұлы, Мергенбай Ерденеұлы деген күйшілер өткен. Соның бірі Қожеке Назарұлы. Қожеке Назарұлының жалпы күйлері 200-ден астам күйлері бар дейді. Бірақ бізге жетіп отқан соның 100 күйі бар. Оны қазіргі күйші орындаушылар орындап жүр. Жалпы Қожеке Назарұлы кезінде мына Ресей патшалығына қарсы күрескен батыр ержүрек күйші атамыз еді. Сол күйдің тақырыбына келетін болсақ, Қожеке атамыздың сан алуан түрлі. Мысалға, тұрмыс салт дәстүріне арналған күйлер бар мысалға. Арыздасу, жоқтау, естірту, нұрқаны жоқтау, арызда тағы да осында күйлер көп. Екіншісі бұл автобиографиялық, яғни өзінің өміріне арналған күйлер бар. Мысалға кер толғау, шал қайма, түрмедегі қинау күйлері, тас көміріне қарылу, көк төбе, тағы да басқа осындай күйлері бар. Және де табиғат, тұрмыс тіршілікке, жалпы тіршілігіне, табиғатқа арналған күйлері бар. Мысалға бұл-бұл, бұл-бұл торғай, нұрғазарын бұл-бұл, сарбарпы бұл-бұл, сайрам көл, тағы да басқа осындай күйлер кездеседі. Енді сіздердің назарларыңызға мына көк төбет деген күйін тарту етпекпін. Көк төбеттің аңызы былай. Негізі кезінде осы ауылды құтқарам деп бірде Қожеке үйдің алыс жатқан бір таулы аймағында өзі үй құрып, сол егер жау шапса, мен ғана алып кетсін, елімді құтқарып қалайын деп, қасына көк төбетін ертіп, сол жерде паналаған екен. Сөйтіп бір сатқын, сол еліндегі жүрген бір сатқын, соны орыс жендеттеріне айтып қоятын. Сөйтіп Қожекені таң ертесінен ұстап алып, айдап баратқан жерінен сол көк төбет артынан үріп қалады екен. Енді мына елде бар ғой, ит адамның досы деп. Сол ана көк төбетін қимай таудың ар жағында үріп қалған итіне осы көк төбет деген күйді арнаған екен. Өздеріңіз қазір байқайсыздар, сол мына күйдің желісі сол иттің үргенін келтіреді. Сол қиналған сәтін келтіреді. Қабыл алыңыздар. Thank you.
sizlerdin nazarlarınızga Kojake Nazarolu'nun Kök Töbet küyü tartılgan bolatın. Kelesi kezeskenşe hoş, aman, sağ olunuzdur.